Астана қаласында С гепатитін балалардың жаппай жұқтыру оқиғасы бойынша бас прокуратура мен СЕС мамандары тексеру жүргізбек. Ана мен бала орталығында аққан ауруынан емделіп жатқан 30 балаға екінші кеселдің қайдан жұққаны содан соң ғана белгілі болады. Причина заражения детей не установлена. Қалай жұқтырғаны әзірге белгісіз. Қазір республикалық санэпидемиялық комитет тексеру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Нақты себебі 3-4 аптадан соң белгілі болады. Әрбір балаға қалай жұққаны жеке-жеке тексеріледі. В течение 3-4 недель. Шілденің 23 күні аталмыш орталықта балалар жатқан ата-аналар перзенттерінің емделу орнына ауру жамап алғандығын айтып дабыл қақты. Ауруханада жұқтырғандықтан бұл қанды қайта құю кесірінен дегенді. Ну, врачи как бы посмеивались, говорят, у вас не кровь человека, ребенка, а кровь как мутантов, потому что там чего только не было. Бұндай оқиға бұдан бұрын да орын алды. 2010 жылы Зульфия Майсиченконың 1,5 жастағы қызы Алинада ауруханада жатып, С гепатитіне шалдығады. Дәрігерлер болса, аққан ауруының жанама әсері осындай болады деп сендірген. Алайда бұны израильдік дәрігерлер жоққа шығарыпты. Яғни, Алинаға гепатит қазақстандық дәрігерлер кінәсінен жұққан деген. 21 миллион теңгеден астам қаржыға емдеткенімен де, қос індетті көтер алмаған кішкентай Алина үшке таяған шағында шетінеп кетті. Күйінген ана республикалық балалар педиатриясы және хирургия орталығынан балалары екінші ауру тапқан өзге де ата Все суды проиграны, а все равно еще хотелось бы. Барлық соттан ұтылдық, бірақ та бұл ауруды қанырағымен ауыратындар ғана емес. Кез келген адамның жұқтырып алуы мүмкін екен, бәрі білсе екен дейміз. Тісемдетіп жүріп, немесе қан құйдырған кезде жұғады. Ең сорақысы бұның бәрі біздің ауруханаларымызда орын алуда. Это все возможно в наших больницах. Это далеко ходить не надо. Денсаулық сақтау министрі отставкаға кетуі тиіс. Індеттің анау-мынау жер емес, ауруханада жаппай жұғуына алаңдаған қоғам белсенділері қателіктің түзелмей отырғанына наразы. Лейкемия және С гепатитімен сырқаттанған сәбилерге көмек көрсетумен айналысатын ұлағатты жанұя қорының төрайымы Марианна Гурина осындай талаппен президентке хат жібермек. Я очень хорошо. Мені Қайырбекова ханымға артар ешқандай кінәм жоқ. Алайда бұл жүйелік қателік, яғни қарамағандағылар қателік үшін министр жауап бермесе болмайды. Себебі бұндай оқиға бірнеше рет тіркелді. Және бұл медицина саласын реформалау мерзімінің жеткенін көрсетеді. Сотни детей. С гепатитінің ауруханадан таралуы 2010 жылы да тіркелді. Сол кездегі денсаулық сақтау министрі Рақсылық Досқалиев енді қайталанбайды деп сендіргенді. Және де шымбенттік сәбилердің жаппай іспетке шалдыққаны да осыған ұқсас жағдайда орын алды.